Астана Евразия ұлттық университетінің оқытушысы, профессоры Құрсабаев Мұхаммед Рахым Кәдірбайұлына үлкен рахметімізді айтамыз. Қошеметтеп қол шапалақтап қояйықшы. Рахмет аға, сізге үлкен рахмет. Уақытыңызды, алтын уақытыңызды бөліп осы біздің ауылымызға келіп, мектебімізге келіп жатқаныңызға. Және де сонау Семей қаласынан келіп отырған осы мектебіміздің түлегі апайымыз Мамырбекова Балия апайымызды үлкен рахмет айтамыз. Сәбитханымызға да үлкен алғысымызды айтамыз. Енді және ауылымыздан да міне келіп отыр шақырған қонақтарымызға, сіздерге де үлкен оқушылардың атынан үлкен алғысымызды айтамын. Қошеметтеп қояйық сіздерге де, келгендеріңізге үлкен рахмет. Енді алғашқы құттықтау сөзді мектеп директоры Құрманғалиева Бақыт Берікболқызын ортаға шақырайық. Қайырлы күн, құрметті ауылдастар, қонақтарымыз жан-жақтан келіп жатқан. Бүгін міне біздің мектебімізде үлкен қуанышты күн. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты жобасы елім жерім деген әрбір қазақстандықтың ойланатын ісі деп білемін.